Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, эфирде тұжырым бағдарламасы. Жақында ғана білім вице-министрі Тахир Балықбаев мәжілісте жаңадан білім саласына енгізілетін жаңа өзгерістермен таныстырды. Соның ішінде назарымызға іліккені балалардың 6 жастан мектепке баруы. Енді осы тақырыпқа қатысты студия қонақтарымен таныстыра кетсем, елімізге белгілі психолог Анна Құдиярова ханыммен және жастар белсендісі Қазақстан коммунистік халықтық партиясының Алматы қалалық филиалының секретары Елнұр Бесенбаев мырза. Елнұр Бесенбаев мырза өзі ағарту саласын істейді. Бір мектепті, орта мектепте тарих пәнінен сабақ береді. Ал енді осы мәселе қазір пікірталас тудырып жатыр екен, мысалы, ғаламторда, әлеуметтік желілерде. Енді түрлі-түрлі пікірлер айтады, мысалы, бір психологтар қарсы болған. Ал сіз қолдайды екенсіз, Анна ханым, неліктен? Не дегенде бұл жаңалық дегеніміз, ол ұмытып кеткен ескілік. Бұл әлі 70-ші жылдарындағы кәдімгі кеңес кезіндегі аты шыққан, аты шулы Шалва Аманашвили деген академик болған. Сол кісінің идеясы. Ал ол неше түрлі эксперимент жасады, ол неше сол кездегі 6 жасар балдардың бәрігін оқытты, тамаша талаптарын көрсетті. Сонда кеңес кезінде бір 6 жастан, бірақ ол кезде нөлевой класс деп айтатын еді. Бір 6 жастан балдар барды ғой. Оны одан кейін ана қираған кезде ол да қирап кетті, оны ұмытып кеттік. Сондықтан біз жақсы дәстүрге қайтып келіп жатырмыз ғой. Оған неге қарсы болу керек екен? Ол жылмен өзі есеп беріп, ақыры ол кісі де ұтқан. Ол оңайлықпен ол кезде енгізген жоқ бұл идеяны 6 жасар баланы мектепке тапсырайық дегенді. Сол кезде де шу болған. 6 жасар бала, сонда олар бірінші сыныптың бағдарламасымен емес. Сонда бұрынғы жаңағы нулевой деген сыныптың бағдарламасы. Жоқ, қазір мен ойлаймын, қазір оны бірінші сынып деп айту керек. Не дегенде қазір біз бәрі жаһандастырудың ішінде жүрміз ғой. Мысалы, мен танитын Америкада 5 жастан барады, олар бірінші сынып деп айтады. Бірақ енді біздің сол бұрынғы нулевой сынып деп айтсақ болатын шығар. Бірақ дегенмен енді мысалы 6 жастан мен тағы да неге айтайын, Алтай, тағы да неге 6-дан бару керек 6 жастан? Біз қазір 12 жылдыққа өтеміз. Сонда бала 6 жаста барса, соның өзінде 18-де бітіреді. Ол 7-де барса, 19-да бітіреді. А қазіргі біздің тағы да неше түрлі үрдістеріміз болып жатыр. Қыздарымыз 16-17, 18-де туып жатыр, күйеуге шығып жатыр. Ұлдарымыз 18-де әке болып жатыр. Сонда 19-да ол қалай мектепті бітіріп жүреді? Баласымен бірге бара ма? Сондықтан мен ойлаймын, оның бәрін өту керек. Бұл енді педагогтың айтқаны. Ал мен енді психоаналитик ретінде тағы қосатын едім осы жерге. Тағы бір сублимация деген жақсы керемет сөз бар. 3-тен 5-ке дейін балдар ұлдар ұл екенін, қыздар қыз екенін, өзінің жыныстық бір қарым-қатынасын жақсылап біліп алады. Сол кездегі сол жыныстық тақырыпқа кетіп қалмасын десек, 6-ға келгенденіп, кейбіреу 5-те 5,5 6 сондайлерді. Сол сублимация механизмі басталады. Сол кезде біз оларды бүкіл ішкі күш-қуатын оқуға десек, сонда ана белден төменгі энергиясы ана басына кетеді де, олар тамаша академик болып ертең шығады. А бізде соны ұмытып жатырмыз. Шалва ағайдың кезінде шулағаны 7 жасар бала зергіп кетеді. 7 жасар бала оқығысы келмейді. Білесіз ғой енді ана өзінің нәрдің бір толып тұрған кезі, пісіп тұрған кезі, алма ерте шешсек ол көк алма болады, кеш алсақ ол сасып кеткен алма болады, оның да әр өзінің кезегі бар. Сонда вот жалпы айтқанда осы орайда енді сіз енді мысалы мұғалім ретінде, ұстаз ретінде мектепте балалармен тікелей жұмыс істеп жатырсыз. Қалай қарайсыз осы жаңа өзгеріске? Бірінші Анна ханымның айтып жатқанында сөзінің жаны бар, бірақ мен айтайын дедім, бізде заң бойынша ондай шектеу қойылмаған. Бала 6 жастан баратын балдар бар, 7 жастан баратын балдар бар. Енді Тахир Балықбаев ағамыздың айтқаны, барлығын біз бір стандартқа, яғни барлығы бұдан былай қарай 6 жасында міндетті түрде мектеп табалдырығынан аттау қажет дейді. Бірақ ол қандай тұрғыда айтып отыр? Яғни барлығы дайын болса. Қазір мен сізге Анна ханым жаңалықтар айтайын, мектепке бірінші сыныпқа түсу үшін бала ең бірінші тест тапсырады. Қазір жақсы мектептер тестпен алады баланы, осындай баланың қабілеттілігіне қарамайды. Логикасына, мысалы, Қытайда логикасын тексерсе, бізде кәдімгі тесттер, математикалық тұрғыдағы, әдеби тұрғыдағы бір кішігірім сөздерді білетін тесттерді кәдімгідей тексеріп алады. Бұл бірінші жаңалық, қазіргі тұрғанда енгізіліп жатқан. Екінші, бізде мына мектепке дейінгі баланы даярлау жаппай іске асырылған жоқ, көп деген мектептерде. Мысалы, бұл Алматының төңірегінде жақсы шешілгенімен бұл мәселе, ауыл аймақтарға барсаңыз, біздің облыстық филиалдардың жасаған жұмыстан білуге болады. Бізде ауыл аймақтарда мектепке дейінгі даярлау курстары, мектепке дейінгі даярлау, дошкольное образование дейміз, ол мүлдем жоқ. Мүлдем жоқ, балдар ол жаққа бармайды. Онымен қатар балабақшалар. Балабақшалар мәселесі ауылдарда өте қиын. Қалада өткені, да қиын қолмыса. Қалада, жоқ, қалада балабақшаның орны бар, баратын адам көп, балабақшаға орын таппай жатамыз ғой. Ауылдағы балабақшалар кәдімгідей жай жаңағыдай бос тұрады. Бос тұратын балабақшалар өте көп ауылда, өйткені 9000 теңге ауылдағы балабақшаның саны, бағасы.
Ал көп отбасылар ауылда 9000 теңге ол кәдімгі бір отбасына асырап отқан қаражат болғандықтан кейін бала далада өседі. Ол дала баласы болады. Ол мүмкін логикалық тұрғыдан, барлық тұрғыдан дамып тұрғанымен бала мына бағдарламаны. А онда бәрібір ғой, 6-да да дайын емес ол, 7-де де дайын болмайды онда. Енді қараңыз, жоқ, мен сізге 6-да бармасын деп отқан жоқпын. Менің ойымша, егер де біз жаппай барлығын 6 жаста аламыз дейтін болсақ, әртүрлі жағдайлар бар. Мысалы, кейбір отбасыларының кәдімгі қаржылық жағдайы тап болады. Мысалы, бір баланы қазір ол ауылда дайында, сен Алматыда дайында, ауылда да кітаптың бағасы сол, дәптердің бағасы сол, рюкзактың бағасы даже кейбір ауылдарда Алматыға қарағанда қымбат қой енді осы жақтан тасымалданғанда. Сол себептен кейбір ата-аналар оны мүмкіншіліктер жоқ болуы мүмкін. Мысалы, баласын ертең дайындап жібере алмауы мүмкін де, егер де заң тұрғысында жоқ, заң тұрғысында егер де біз барлығын 6 жастан бастап қадағала, барлығын 6 жастан бастап аламыз десек, онда менің ойымша бұл керегарлық пайда болады. Менің ойымша бұны заң тұрғыда бізде ана бас алды деп шашалатын шенеуніктеріміз бар ғой. Мен содан қорқам. 6 жаста бермесе баласын енді ол. Иә, ертең қабылдамай қалады. Кейбір отбасыда 8 жастан келген бала, мен мысалы 8 жастан келген бірінші сыныпқа келген балаларды оқытқам Алматының өзінде де. Ондай отбасылар бар. Әке-шешесі дайын емес дейді баласын. Біреулер еркелетеді. Біреулер дайындас, біреу жібергісі келмейді, біреу қорқады баласы үшін. Көрдіңіз ба? Ертең заң жүргісінде біз қабылдап тастайтын болсақ 6 жасқа дейін. Бұл бір жаппай мына бір келеңсіздіктерге алып келеме деп қорқам да, бұған пайтапна өзі келе жатқан сияқты. Міне қазір 70% балалар 6 жастан бастап барады. Оған күмәніңіз болмаса болады, мен мектеп мұғалім ретінде айта аламын. Бізде бірінші сыныпта оқитындар. Сіз енді осы арада мысалы 6 жастан бару керек деп отырсыз, мысалы дайын деп отырсыз, пісіп жетілген физиологиялық тұрғыдан. Бірақ енді барлығы 100% онда емес қой, мысалы тең жартысы онда қабілет жоқ болуы мүмкін 6 жастан баруға. Ол ауыр тимей ме мысалы? Бірден қазір мектепке барып, мысалы Америкада, Батыс Европада енді осында енгізген. Ол жақта бір 6 жастан барған кезде бір ойын түрінде деген сияқты бір дәл ондай бір қатаң бір бірден тәртіпке. Мен сізге мысалы мынандай мысал келтірейін. Мен Қытай мемлекетінде болдым да. Жас ерекшелігіне қатысты ғой. Педагогтар әрине қазірдің өзінде ол бірінші сыныпта мен екінші сыныппен ойындары, жаңағы техникасы әртүрлі ғой, ол әдістемесі бәрібір ғой. Ол 15-те бола ма, 6-да бола ма, ойын бәр жерде керек. Жақсы мұғалім бәрін қатыстырады. Тест мәселесі ғой, шәке. Мысалы көрдіңіз бе, мектептерде қабылдау тест мәселесі бар. Тестпен баланы кейбір ата-аналар баласын садикке де бере алмайды, балабақшаға. Мектепке дейінгі даярлауға да бере алмайды. Көрдіңіз бе? Сол себептен бала мүлдем, ну, дайынсыз болып қалады. Енді мектепке дейінгі даярлық деген өзі мысалы ол қазір бизнес көзі болып кеткен емес пе? Мысалы бір дәл бір шарттары, мысалы әлеуметтік шарттар сақталмаған еді. Санипедстанциялық тұрғыдан, барлық санитарлық тұрғыдан қарағанда. Соны айтылып жүр ғой мысалы баспасөзде. Жоқ, енді қараңыз, ол мысалы кәдімгі мына жеке тоо дейміз ғой, енді айналысып жатқан жандар, развитие детей деп атады, балдарды дамыту, ананы үйрету, жаттауды үйрету. Олардың барлығы талапқа сай, сай емес екен. Бізде білім және білім министрлігінің турасына қарайтын білім туралы заң оларды қадағаламайды. Олар 2 сағат, 3 сағат баланы дамытумен айналысуға құқысы бар. Олар сондай сертификациядан өтеді, жасыра берді. Ал мектепке дейінгі балдарды даярлау, ол кәдімгі мектептерге тиесілі. Мектептерге тиесілі көбінде. Мектептер мысалы алады, біз аламыз мысалы 0-ші сынып дейміз ғой енді. Сол кезде балдарды аламыз да дайындай бастаймыз. Ертең мынандай тест тапсырасыңдар, мына нәрселерді білулерің керек деп. Көп ата-ана сол 0-ге 6 жасында алып келеді баласын. Өйткені ата-анаға мектепке дейінгі даярлауға баланы алып келу өте қиын. Мына қараңыз, не үшін 6 жасынан алып келеді? 5 жасты толып 6-ға кеткенге дейін баланың балабақшаға барғанын қалайды ата-ана Алматыдағы. Өйткені таңертең апарып тастайсың да, кешке алып кетесің. Қазір ата-аналар сондай болған ғой. Баласын бір қуанып әкеп береді, жаңа балабақша келіп тасай салады да, киімдерін жинайды да өздері жұмысына қарай жүгіреді. Енді ол қазіргі мына жаһандану. Көрдіңіз бе? Сонымен ол бір жыл болса да өзіне ыңғайлығын жағын таңдайды. Мысалы 5 жасқа толық болсын, сосын 6 жасты алып келеді де, мен 0-ші сыныпқа беремін дейді. Сол кезде біз дайындаймыз. Одан кейін ол 7 жасынан бастап 1-ші сыныпқа барады. Көп ата-аналар сөйтіп бәрібір ұзартылған күн деген нәрсе бар ғой. Бәрібір сол балабақша болады ғой. Таңертең апарады, кешке бірақ алып кетеді. Осы мәселе қатысты бейне сюжетіміз бар, тілшілеріміз дайындаған, соған назар салсақ. Жақында ғана Қазақстан Республикасының білім вице-министрі Тахир Балықбаев балалар мектепке 6 жастан барады деген заң жобасын ұсынды. Шенеуніктер осылайша мектептегі өзекті мәселеге айналған әр келкі жастағы балалардың бір сыныпта оқымауының алдын алмақ. Алайда министрліктің бұл жаңалығы сарапшылар арасында дау туғызды. Бірі 6 жастан бару дұрыс, бала 5 жастан бастап білім алуға қабілетті десе, екіншілері баланы ерте есейтудің қажеті қанша деген пікірде. Осы мәселеге қатысты қала тұрғындарының да пікірі екіұдай. Бұның 6 жастан берген жақсы деп ойлаймын.
өзімнің қызымның жас ерекшелігіне байланысты себебі қазір қызымның өзі үштен кетті. Сондықтан өзі сондай өзі ерекше бәрін түсінеді. Сондықтан 6 жастан арай алып кетеді деп өзім ойлаймын. Мен ойымша баланы 6 жастан емес 7 жастан берген дұрыс деп ойлаймын. Себебі баланың ақыл ойы толысып, өзді-өзін тани бастаған кезде берген дұрыс сияқты. 7 жастан да, 6 жастан да, 5 жастан да беріп жатады. Менің өзім мысалы 5 жасымда мектепке бардым, еш өкінбеймін. Себебі 5 жасымдан барғанның арқасында 2 жыл қосымша өзімнің кез келген қалаған салада білімімді тереңдетуге мүмкіндіктер алдым. Және сондай бір қатты қиналдым деп те айта алмаймын. Сондықтан тіпті 5 жасынан берем десем, мен құптар едім. Қазір 7 жастан берген дұрыс сияқты. Бала мұйы толып, жамалап өзін-өзі танитындай болып, жағдай болады.